Қазавтожол мекемесінің Абай облыстық филиалының мәлімдеуінше жол 80%-ға дайын. Енді асфальт пен бетон жабынысын төсеп, арнайы белгілерді орнату керек. Қазіргі уақытта құрылыс материалдарын әзірлеу жұмысы жүріп жатыр. Жоба қарашайында аяқталуға тиіс. 731 шақырымдық жолда 6 көпір, 3 жол айырығы салынады. Осы республикалық маңызы бар жолдың құрылысы 7 жыл бұрын басталған еді. Оған бюджеттен 196 миллиард теңге бөлінген. Ковид кезеңі болды, ковидтен кейінгі кезең, қымбаттаушылық болды, қайта түзетушіліктер болды жобаларда. Былтырдан бастап толыққанды жұмыс істелініп, осы біздің облыс бойынша асфальтты жұмыстар жүргізілген. Биылғы соңғы асфальт салып аяқтағаннан кейін жобаны аяқтап іске қосу жоспарда. Қаражат бар, мердігерлер бар. Жұмыс кезеңінде 1500-ға дейін бізде азаматтар жұмысқа тартылады. Еуропалық сатып алушылардың орнына Беларусь ағашын достас елдер көбірек алады. Өткен жылдың өзінде еліміздің орман шаруашылықтары өнім экспортын рекордтық 40%-ға арттырды. Олардың тауарлары Белоруссияның өзінде сәтті. Сапа маңызды. Ол үшін Беларусь өнімдері басқа елдерде өте жоғары бағаланады. Санкциялар енді проблема емес. Логистика қайта құрылды, байланыс орнатылды. Енді Беларусь орманы батысқа емес, шығысқа қарай жүреді. Өндіріс қуатын кеңейту жоспарлануда. Өткен жылы орман шаруашылығы тарихи рекорд орнатты. Шетелде олар миллион текше метрге жуық орман өнімдерін сатты. Тағы жарты миллион ел ішіндегі нарыққа кетті. Өсу тоқтаған жоқ. Тұрақты тексерілген сатып алушылар тапсырыс көлемін үнемі көбейтіп отырады. Бірақ басты міндет Беларусь орманын сату ғана емес, жаңасын отырғызу. Ол үшін еліміздің питомниктерінде 400 миллионнан астам көшет өседі. Жартысы биылғы жылы кесілген ағаштардың орнына отырғызылады. Оңтүстік Сахалинскіде карантин енгізілді. Ауру жағдайлары аймақтағы ең ірі құс фабрикаларының бірінде анықталды. Зауыттың өзі және айналасында 5 шақырым жерде санитарлық аймақ бар. Карантинге байланысты оңтүстік Сахалинск пен жақын Арал ауданының жеке аулаларында құсты да алып тастауға тура келеді. Бұл қажетті шара. Әйтпесе инфекция одан әрі таралады. Зауыттағы проблемалар өткен аптада басталды. Қызметкерлер тауықтардың жоғары өліміне назар аударды. Кәсіпорын дереу жабылып, ветеринарлар шақырылды. Құс фабрикасындағы карантин 3 аптаға созылады. Желтоқсаннан бастап 3-ші атқылау Исландиядағы түбекте болды. Гриндавиктің жанында ұзындығы 3 шақырым болатын жарықшақ пайда болды. Одан ыстық лаваны 80 метр биіктікке лақтыра бастады. Қала зардап шеккен жоқ. Бірақ Көк Лагуна термалды курортындағы туристерге эвакуациялауға бұйрық берілді. Атқылау әлсіреді, бірақ лава құбырға жетті. Ол жылу жүйесіне термалды ыстық су береді. Нәтижесінде түбекте 20 мыңнан астам адам жылусыз қалды. Жұмысшылар резервтік құбырды шұғыл түрде аяқтай бастады. Бірақ бұл бірнеше күнге созылуы мүмкін. Билік адамдардан ыстық суды үнемдеуді және үйде бірнеше электр жылытқышты қоспауды сұрайды. Әйтпесе электр қуатымен де үзілістер басталуы мүмкін. Болашақта қала өмір сүруге жарамсыз болуы мүмкін. Суданда 5 жасқа дейінгі 700 мыңнан астам бала биыл аштыққа ұшырайды деп болжайды UNICEF. Сарапшылар ел аумағындағы қарулы қақтығысқа байланысты гуманитарлық дағдарысты себеп деп атайды. Жағдайды аймақтағы санитарияның болмау және тырысқақ пен безгектің жаппай өршуі қиындады. Айта кетейік, өткен жылы ғана еліміз бойынша балалар арасында 9 мыңнан астам жағдай тіркелген. Шұғыл қаржылық көмек қажет.